Алыңыз, ақшаңызды алыңыз. Ой, иә. Иә, шаршап кеттім. Иә. Аха, иә. Иә, қазір. Ай, блин. О, маған бір ой келді. Механический жасасам. Ах, иә. О, жақсы шығады. Міне, былайдан істейміз. Алло, аха. Қазір пиццачик. Ох. Чик, чик, чик. Тай, былай, былай таяқ кетеді, одан ұн кетеді, сосын оны мыжады, сосын кетчуп кетеді, сосын сыр кетеді, сосын мынаны колбаса кетеді. Ох. Міне, пісіріледі, болды, коробкаға салдық. Ох, пицца, пицца бин, пицца бин. Надоел мыналар маған. Кім пицца пісіріп жүр? Ох, дейді, қарап, бізде көп ақша. Біз бай боламыз ғой. Қате жерде тұрамыз, сонымен богатый боламыз. Ай, иә, алло. Иә. Міне пицца. Иә, пицца бин. Пицца бин, маған пицца кел. Аха. Ой, пицца, алло. Алло. Пицца бин, пицца бин, пицца бин. Иә, қазір заказ етіңіз. Ей, мен пицца. Неге мен пицца жақсы пісіріп жүрмін ғой, кім пісіреді? Пицца бин? Қайдан ол? Ана жолы алған едім. 0, 2, 0, 7. Деді, баласы шаршадым ғой. Бай болатын болдық қой, ойланып алайықшы, қалай бай болады екенбіз. Кім мынау? Той, блин. О, иә, пицца бин. Е, маған пицца кел. Мен саған заказ етейін. Давай, кел, тез. Аха, мына маған ұсталды ба? Ха-ха-ха-ха. Тың-тың. Ой, жақсы екі бай ғой. Мен осы құрасам болады енді. Ей, не, шошқа кірдес жиғылсын ғой онда. Ту, ту. Е, мен кіремін бірінші. Е, кірсең кір. Қас, бұтшын сорам соқтым ғой. Мә, кір тез. О, привет. Бин, пицца бин. Міне сіздің заказыңыз. Міне сіздің заказыңыз. Міне сіздің заказыңыз. Тез. Мен пицца жақсы пісіремін, қара. А сен кім? А? Сіз бе ана маған кішкентай пицца әкелген? Ей, сен білесің бе, мен сенің жаныңды шығарамын. А, ой, кешіріңдер. Кешірші. Е, неге сен пицца пісіріп жүрсің? Мен жақсы пісіремін пиццаны. Ұқтың ба? Ұстанар оды. Періндер оды, сабандар. Ой. Мәссаған. Ху. Стай, мәссаған. Е, ұқтың ба? Стай. Ой, екінші этаж. Мен жағымнан бір сындырып шығар жағымды. Жағымды бір жағымды сындырып шығар. Мына пиццады алшы. Мәссаған. Ай. Дәмдісін ай. Бірақ дәмді. Жүр, пиццадан екен. Жүр, мен клиентім боласың ба? Жүр, пиццаңды қалап сұрап мен көрсетші. Е, бәрібір мен бастық ақша төлеп тұрмын. О, жарайды. Иә, осылай. Иә.